квартирадан қуып шықты. Енді срочно квартира табу керек. Мәссаған, квартира дейсің ба? Иә. Кім бар еді? Қатықтай тұр. Кім бар еді бізде? Көзі да сауат. Мен үстіп тұра берем ба? Үйге кір, жайғас, жуын деп айтпайсың ба сонда? Кір, кір, кір үйге бе чай қойын онда. Бірге ойланамыз. Иә, сен шайын қоя бер, мен жуынып алайын. Әйтпесе мына түрімді көріп ұрысынан шошып кетіп жүрмесің ба? Топ-топ. В общем, хозяин квартираны сатам деп, біз сатып кетті ғой. Хозяин деген бір, бір түрлі естіледі екен, а? Ой, пірмай, а? Айнұр, өзің осы жақында ғана квартира алып шыққан жоқсың ба бостандыққа? Әйтпесе талай хозяиндарды басынан кешірдің өзі. Сөйіп тұрғанда мен кім деп бұңы, не маған шайғыш. Құйып ал өзің. Құймай ақ қой. Маған ішім бір-біріне жабысық басын. Жүр, залға барайшы, сол жақты интернет жақсы дейді. Квартира іздейміз. Жанар ісінші сал. Ой, бай. Айтпақ шайынныр, Руслан қайда? Собеседование кеткен. Ооо, нам жақсы сияқты. Центрде бір бөлмелі 80 мың теңге дейді. Өтірік. Туф. Жарет басқасын қараймын да. Наушы, Назарбаев көшесінде 90 мың теңге. Өтірік. Ал наушы? Ту, өтірік дейм, өтірік. Сөй көріп тұрған жоқсың ғой, қарасыз? Жанар, қоя тұршы, мен сериалым қаралайыншы. Шаруаң болмасын. Айттың ғой, өтірік деп. Қызды алып кел. Айтпесе әйеліңді өлтірем. Сонда сен... Алматы қаласындағы жалдамалы пәтерлерді менен артық білетін жан жоқ шығар. Квартира іздегенде бірінші өтеріз абайлау керек. Ол да интернет арқылы жігітпен танысқан сияқты. Суретте ғана әдемі болып тұрады. Мына квартираны қарашы, қалай? Өтірік мынау? Фотода басқа, өмірде басқаша. Қара, мына біріншісін ашшы. Көрдің ба? Ұзын коридор тұр, ә? Әдемі, ә? Енді келесің ғой. Сонда 90 мыңға екі бөлмен екі түрлі квартирадан береді деп ойлайсың ба? Мәссаған, шынымен? Қалай біліп қойдың, мен миым жетпейтін ау. Жанар, мен енді құр босқа риэлторлар миссис Петер деп айтпайтын шығар. Ондағы мынаған қарашы, наушы. Көрмеген. Дос бол? Дос бол? Дос бол! Есте отсын? Телевизор көріп отырым. Мұл күштеген ағысы. Ең болмаса қосып көрсей? Өш айында кейін келеміз деймі саған. Ми, шаштарына етті. Жеріңіз мені! Мені Алматыда квартира қалмаған ба? Жанар, асықпай қойш. Асықпаған арбамен қарбыз тасетте айтады ғой. Қарбыз? Может, қоян алайтын шығар? Я, я. Айтады ғойын, солай. Бекер айтпаған жар. Мен қалай есіме түспеген? Точно ма, мен басым істеймей. Айнұр, сен мен шошытып жатсың.
Сосыма? Наоборот, қуан. Неге? Біздің көршілеріміз бар ғой. Пәтерлерін жалға береді, білесің ба? Иә, енді біз екеміз не только подружка, біз енді көрші. Рус! Ұят емес ба, жынсың ба? Мен бармын ғой. Көбігі азайып баратыр, фөре сұрайын деген. Чо, қалай, подругам? Күшті! Осы сендер дамы хазеркалар. Қалай демалу керек кен білесіндер, е? Ой, ну кәне. На бұндайды лай. Ал күте байтар. Big straight punch. 30 seconds to go. PlayStation артық емес па? Еркектерден қай жеріміз кем? Тұрмыстағы әйелге еркектің әйелден қай жері артық екенін түсіндірмейтін шығар. Жоқ енді, көрші болған жақсы ғой. Бірақ мен басқа жерден іздейінші. Не өзінше отсың? Көрші болғаныңыз несі жаман? Қайта елестетші өзің, қара. Керек емес болды, фантазияңды көрдім. Енді түсінші айтады ғой, адамға жақын болғың келсе, алыстан сыйлас деп. Так что, ренжіме? Өлпірмай, я? Кітап оқи бастапсың ғой? Жоға. Өткенде бутиктің сыртынан оқып қалғам. Бәсе. Жарайды енді. Өзінше болмай қойшы. Ойлаған ғой, бір жағынан ғазизбен де жиі көрісіп тұрасың деп. Қанша дейді? Қыздар, неге түсінбейсіңдер? Бұл айға берілетін квартира емес, посуточный квартира. Күнге төлейін десеңдер, пожалуйста, төлеңдер де тұра беріңдер. Түу, көрші не болсын, шапір көмегің керек болып тұр ғой енді. Көрші. Көмегім бәріне қажет. Семьямды асырайын ба? Ақша керек маған. Береміз ғой ақшасын. Қанша? Егер дұрыстап келісетін болсақ, мүмкін мен ресторанға баруға келісіп қалатын шығармын. Қалай ғой, ереке? Енді бол. Дұрыстап ойлайын. Не болды, дос бол. Дос бол. Дос бол. Дос бол. Дос бол. Не, не. Де жақсы ішінің біз қысыншы. Осы ауырады ма, бірдеме бір ғой. Не ғой, ереке, лай болсын. 140 болды, келістік. Ба, келістік. Бұл? Ей, қанша? 140 ғой, нормалды, ұлған екеміз ғой, төлейміз ғой. Күшті, ничего страшно, жұмыс дейсіз, табасын, рахмет, ереке. Қырбымен бірге тұратын болын. Ничего страшно, табиғатың бар ғой, әдемі табиғатың бар, ақша табасын. Мә, ғазизбен кездесіп тұрмын, бұлай қымбат болатын білген жоқпын ғой мен. Ой, мен де қайдан білейін. Біз мысал үшін Руслан екеуміз де солай төлейміз. Мен сендер екеусіңдер ғой. Тіпті құрбыған емес тағдырлас та боламыз. Руслан, түріңге не болған? Бірдеңе жақпады ғой неме? Мына кісінің тамақтары ғой жақпай жатқан. Қалжың болас. Жарайды көршілер. Біраздан кейін шайға өтем. Давай. Ой, актриса. Көршілер? Мұны жаңалайға деген тоқал болып шығып алғатқан жоқ па? Қайдағын айтпаш, естіген жоқсың ба есен? Не естіген жоқсың? Өзің ғойын туалетке әміш үшін қойды да, бірден естіліп қолады деп. Ерланның квартирасын алып отыр ғой жаңар. Ті? Е? Енді біз көрші боламыз, күшті е? Құрбым жанында. Гүлінәс туралы айттың ба меса? Айттың ғой. Нелеп айттың? Түрі жаман бөкетіп деп айттың. Айман туралы айтпадың мұнда? Айттың. Кластасына күйеге шық керіпті. Бер туралшы? Гитарист болып кеткен ба? Иә. Айттың ғой. Айтпасаң ба? Асқар туралы мен саған айтқан жоқпын. Анар, бәрін айттың. Шын айтам, ешкімді қалдыран жоқсың. Да. Қайтайын ба онда? Қайтқан дейін, жат ұйықтау керек еді. Қатты ұйқым келді ма? Мен отыра беремін ғой, тұрсын. Тұрсын, бір сат білесің.
мен саған Айымгүл туралы айтпадым ғой. Айттың. Жанар, бәр туралы айттың, уайымдамаш. Тоқтайықшы. Жігітін көргенімді айттың ба? Айттың. Қандай машина мен жүретін айттың ба? Айттың. Ертең келем ғой онда. Сау бол. Қайылтын. Аузына бас кірсе не бер көрек. Кетті ма? Зорға кетті. Қалай құрбың көрші болған күшті ма? Құрбың көрші болған күшті. Әй, екен. Деп ойлаған ғой мен. Өткенде Айманды көргем, қайадың күзей өзгеріп кеткен ғой. Адам танымайды, мен шоке олым қайадың күзей. Е, сондай ол. Мен айтамда, көзіңе қарамайсың ба, соқырсың ба, мен де адамын ғой деп. Сетсем, пешеход всегда прав екен ғой. Енді машине де жоқ, права да жоқ. Не болды, қолым күйдіріп алдың ба? Өткенде скидкадан қалып қоған кезе мен де дәл солай күйіп кеттем. И маған айтады, қарындас мамаңа кеу баға керек емес ба деп. Мен деген, керек, но қазір емес. Жанка, адам кеп көрің деген ғой ма, жарасама қалай өлесін. Енді, кей берсе, сен де бар нәрсе, мен де бар ғой. Дым уайымдама, кей бер, кей бер. Мен не айтып жатырын, ра? Прикин, Жан. Атау көп сөйлейді, ана артынан ше, өсек шығарып үлгермей жатырмын ба. Мұйым ашып кетті кәдімде, мен бар ғой, құрбымды жоғалтып баратқан сияқтым. Егіз алыстан арласыған дұрыс екен айтпесе, ара қатынасың бұзылып кетеді. Сен қалай ойлайсың, Жан. Естесең болады. Руслан. Руслан. Құжы бар ғой Жанардың әңгімелерінен че, аллергиям шығатын сияқты. Оның енді қиын алып жүрсің. Айтсаш, аузыңды жап, елі үйіңе кет, болды. Қалай айтам, ұят емес па? Білмейм, әйтеуір біздер ғазіз екеміз. Бір-бірімізге үнем үшінді қайтқаннан кейін ба, Аллаға шүкір мені, бүгінгі дейін дос түзеті. Жанардың өзі келген шығар, мен жұмысқа кетейін, ал сен Жанарға айт. Өзің тамақ пісіргенде біз соған дұрыс қой білесің бе? Салмаған ба не? Сайым ба? Жо-жо-жо, ертек кәз, магазиндан сатып алып жеп аламын күшке. Нені? Дозды! Сәлем, қалай. Жақсы, өзің қайсың? Өте жақсы, не? Кеп қатысың ба? Дәл солай. Не, Айнуры саған күкірес күтіп отыр сені. Неге? Срочно бір әңгімен айтам дейді саған. Қойш? Мхм. Жақсы, жоқ қанша? Давай. Маған, не айтайын деп жатсың айтшы? Ештеңке? Ту, маған Руслан, айтық қойды сен бірден айтайын деп атыр деп. Айтсы болсыш? Ей, жоқ, ештеңке. Ту, айтсыш, не болсы? Менен жасырасың ба? Жасырмайым. Айтсы енді? Дуи. Айтсыш, сен не болсың шыма? Болсы? Жанара. Е? Руслан шы, үйде андай бөтен әйелдер жүреді ғой, соны көтер алмайды. Неге? Не оққанда аяқ осының? Не оққанда олшы, жылына бір рет қоян шық ұстап қалады осының. Үйде бөтен әйел жүрсеші. Не ол? Ел. Мен шы Русланнан ондай нәрсе күткен жоқ мұй? Жүнді ма, қуа ма? Жанара?
болды? Ана Ерлан деген қуады екен ғой. Квартираны егесі біліп қойды, қазір шықпасаң, екеумізде сотталамыз дейді. Сөйтсе өзі квартираны арендаға алып, бізге арендаға беріп жүрген бір жынды екен ғой. Өш, қуама? Иә. Yeah. Енді? Енді басқа квартира тауып қойдым деді, соған барып жатырмын. Дұрыс болыпты. Иә. Yeah. Қуады екен ғой кісі. Рахмет соған, Айнұр. Көмектескенің үшін. Оқасы жоқ. Біз доспыз ғой, Жанар. Шынымен достық ол өте нәзік нәрсе екен. Досың қасында болған дұрыс. Бірақ артық қылам деп тыртық қылмасаң болды. Бір-бірін сағынып кездескен достық сезім ең керемет сезім. Кейде достықты сақтап қалу үшін көп нәрсеге барасың. Жанар, асыз ба? Мен. Мен сізге дос болдым. Рахмет. Дос болды танымайым. Білмеймін, маған осы адресті берді, және де. Жанар, қалайсың? Мен сені жақсы көрем. Ты это знаешь, хорошо. Это цветы от меня. Қабыл ал. Мен де сені жақсы көрем. Маған еркелеткен сөздері.